Саламатсыздар ма балалар. Бүгін компьютерлік графика сабағы бойынша Easy GIF аниматор бағдарламасын пайдалана отырып, күрделі анимация жасау сабағын одан ары жалғастыратын боламыз. Өткен сабағымызда естеріңізде болса, біз PaintNet бағдарламасымен 4 кадр жасап алған болатынбыз. Сол 4 кадрымызды қазір біз Easy GIF аниматор бағдарламасында ашып, күрделі анимация жасап көрейік. Сонымен добавить рисунок сілтемесін басамыз. Рабочий столдан міне 4 кадр дайындап қойдым. Осы 4 кадрды бағдарламада ашамыз. Бірден просмотр анимация батырмасын басып, анимациямызды көріп алсақ болады. Міне бізде анимация жүріп жатыр. Менің ойымша аздап жылдамдығын арттыру керек сияқты, сондықтан стоп батырмасын басамыз, тоқтатамыз. Және ең үстіңгі кадрды бір рет басып, пернетақтадан Shift-ті басып тұрып, астыңғы кадрды басамыз. Сонда бізде 4 кадр бірден бөлектелетін болады балалар. Енді задержка бізде 50 емес, 40 миллисекундқа қойып көрейік. Және қайттан анимациямызды жіберіп көрейік. Міне бізде жылдам қимылдай бастады. Қайттан тоқтатайық. Менің бір ойым, соңғы кадрда кішкене көбірек тоқталса дұрыс болатын сияқты балалар. Сондықтан 4-ші кадрды мен бөлектеймін. Және кадр мәзіріне өтіп, двойной кадр болмаса F5 батырмасын басу арқылы тағы бір тура соның копиясын жасаймын. Яғни 4-ші кадрдың копиясы жасалды бізде. Және 5-ші кадрда задержканы 40 секунд емес, 60 секундқа қоямын. Енді басынан бастап анимациямызды қайтадан жіберіп көрейік. Міне бізде күніміз шықты және бірнеше секундқа тоқтап тұр. Меніңше осылай дұрыс сияқты. Тоқтатайық. Енді осы анимациямызды GIF файлында, яғни анимация суретті көрсете алатын файлда сақтап көрейік. Ол үшін файл мәзіріне өтіп, сохранить как батырмасын басамыз. Рабочий столдан име файл деген жерге кез келген есім таңдауға болады. Мен айталық 11 деп жазып көрейін. Тип файла GIF image болу керек міндетті түрде. Және сохранить батырмасын басамыз. Міне бізде ол файлымыз сақталды. Қазір минусты басып 11-ші кадрымызды тауып рабочий столдан. Тышқанның оң жақ батырмасын басып, открыть с помощью Internet Explorer болмаса Opera Internet браузерін ашып көрейік. Міне біздің анимациямыз ашылды. Меніңше өте керемет шыққан сияқты балалар. Сіздер де үйде осы жұмысты қайталап жасап көрсеңіздер болады. Бүгінге сабағымыз осымен аяқталды. Тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Сау болыңыздар.